Құрметті қыз келіншектер, бүгін бізде обзорда біздің керемет металл коллекциямыз Мастер. Құрметті қыз келіншектер, бұның енді артықшылықтарына тоқталып кететін болсақ, ең бірінші бізде Мастер коллекциясында осындай мерная шкаласы бар. Яғни айтқанда, сіздер өздеріңіз тағам дайындаған кезде басқа изделияны пайдаланбай ақ қанша көлемде, қанша құйғандарыңызды біле аласыздар. Және де тағы да бір айта кетерлік жайт: бұл Мастер коллекциясының ені үш үлкен слойдан, ал астыңғы дносы бес үлкен слой металлмен қапталған. Яғни айтқанда, құрметті ханымдар, бұл дегеніміз ыстықты өткізуге, ыстықты сақтауға өте керемет деген мағынаны білдіреді. Құрметті қыз келіншектер, тағы да тоқтала кететін нәрсе оның құрамында. Яғни айтқанда, бізде Мастер коллекциясы нержавеющая металлдан жасалған және де оның құрамында 18% хром және 4% никель деген тұрады. 18% хром бізде ыстықты өткізуге, ыстықты сақтауға қажет болатын болса, 8% никельдің негізгі мақсаты ол осы металлды дат басудан, царапина түсуден сақтайды. Тапсырыс беріп үлгеріңіздер, бізде Мастер коллекциясы өте аз мөлшерде қалды.